Qarqaralı ауданында жедел желі іске қосылды. Өрттен зардап шеккен тұрғындар сонда хабарласып, өтемақы алу мүмкіндігіне ие бола алады. Қазір жанып кеткен аумақтың нақты көлемі анықталып жатыр. Құтқарушылар тікұшақ арқылы әл бірнеше рет барлау жүргізеді. Тақырыпты Руслан Нұрланұлы жалғастырсын. Алапат өрт 7-ші қазан күні Теректі ауылына өте үлкен қауіп төндірді. Елді мекенге бір шақырымдай ғана қалған. Міне мына төбенің артынан үйлердің шатыры көрініп тұр. Абырой болғанда төтенше жағдай қызметкерлері мен жергілікті тұрғындар бірігіп өртті сөндіріп үлгерген. Теректі ауылындағы өртпен күрес 3 күнге созылды. Құтқарушылар күн түн демей тер төкті. Таулы өлке өрт сөндіру жұмыстарына үлкен кедергі келтірген. Көлікпен өте алмаған жерлерге жаяу баруға тура келген. Өрт сөндіруші Қуан Жүкер мұндай алапат өртті бұрын көрмеген айтты. Дегенмен алғы шепте жүрді, жанқиярлық танытты. Қиыншылықтар жел әсер етті. Желдің бағыты өзгеруі және 13-15 секундқа көтерілуі желдің. Даланың шөбі қалың, және бір жақтан өшіп жатсаң, екінші жақтан келіп жатады. Тілсіз жауды сөндіруге 400-ден аса құтқарушы мен өрт сөндіруші жұмылдырылды. Олар елдің түкпір-түкпірінен келді. Өкінішке қарай адам шығынын болдырмау мүмкін болмады. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкері Хайрат Хали қаза тапты. Мәден Кебаев оны бұрыннан білген, жұмысына жауапты ақжарқын азамат болғанын айтады. Өкінішке орай бізді әріптесіміз өрт жерінде қаза тапты. Ер мінезді жігіт болатын болды. Біз оны мәңгі есімізге сақтаймыз. Ерлік танытқан құтқарушыларға ауыл тұрғындарының алғысы шексіз. Екпінді желмен кең аумаққа таралған өрт 7 елді мекен мен 33 мыңға жуық мал басы бар 11 шаруа қожалығына қауіп төндірді. Шұғыл әрекет ету нәтижесінде қызыл жалын Егіндібұлақ ауданындағы орман қорына жайылған жоқ. Біз енді ауыл халқы болғаннан кейін өрттің жаңағы несін білеміз ғой, бағытын, қай жерде не бар екенін білеміз. Мысалы біреудің маясы болуы мүмкін, біреудің жері бар, қыстағы бар, жайлауы бар, малы жатыр деген сол жақтарды қорғауға тырыстық. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше мал шығыны тіркелмеген, қазір жедел желі іске қосылды. Өрттен қандай да бір шығынға тап болған тұрғындар 8-72-146-31-366 нөміріне хабарласып, кейін өтемақы алу мүмкіндігіне ие болады. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды облысы, 24 кезет.